Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз 7 сынып 490 тәжірибесінің үлгісін қарастырамыз. Бірінші есеп. Сызықтық функциясы берілген f-1 және f2 дегі мәнін табыңыз. Сол кезде не істейміз? Функцияға x-ның орнына -1-ді және x-ның орнына 2-ні қойып мәнін табамыз. Сол кезде f-1 деп отырғанымыз ол қаншаға тең? 2 көбейту -1 қосу 3. Сол кезде ол бізде 1-ге тең. Ал f2 деп отырғанымыз x'ın oranı kaçı koyalımız? 2'ni koyalımız. 2 köpüydü 2 plus 3. O bizde kaçıya deyin? 7'ye deyin. O zaman bizde birincisinin ası bittiğin de ikincisi. Y'likten 2x plus 3 sızıqtık funksiyasına paralel. Jene a minus 4 jene minus 7 arqılı, na nükte arqılı ötetin sızıqtık funksiyasını kurastırınız. Sol kezde mına funksiyaga, mına belgin sızıqtık funksiyaga paralel bol üçün bizim sırazu neler deyin bol kerek? X'in alda turgan gradiyenti nemese burçtuk koeffisient deyin bol kerek. Sol kezde ol bize 2x plus b болу керек мен. 2x plus b болу керек. X-тің алда тұрған коэффициенттер не болу керек? Мына екеуі тең болу керек. Түсінді ғой? Енді істейміз, енді бұны табу үшін бізге не берілген? Мынау нүкте берілген. Осы нүктенің көмегімен қазір бұның мәнін табамыз. Сол кезде y-тің орнына -7-ні қоямыз. X-тің орнына -4-ті қоямыз. И бұны табамыз. Сол кезде b тең қаншаға? Мына жерде -8, ол арғы бетке өтеді, +8 болып өтеді. Сонымен 1-ге тең болады. Міне, сол кезде функциямыз шықты. Y-тен 2x плюс 1. Міне. Есеп шықты. Міне, мына 2x плюс 3 пен 2x плюс 1 бізде параллель. Ал мынау 2x плюс 1-іміз мына нүкте арқылы өтіп жатыр. Ары қарай. Екінші есеп. Алгебралық бөлшектің мүмкін мәндер облысын табыңыз дейді. Сол кезде мына жерге x-тің орнына қандай сан беруге болмайды деп отыр. Біздің бөліміз неге тең болмау керек? 0-ге тең болмау керек. Бөлім 0-ге тең болмау үшін біз x минус 7-міз тең болмау керек 0-ге. Және 2x плюс 9-міз неге тең болмау керек? 0-ге тең болмау керек. Сол кезде x бізде тең емес 7 бөлі 3-ге. Және x тең емес минус 4 жарымға. Осылай жасаңдар болады. Немесе минус шексіздіктен неге дейді мынау? Минус 4.15-ге дейін бірігуі. Мынаға дейін астына жаза беремін ақын. Минус 4.15-тен 7 бөлі 3-ге жүр. Ары қарай 7 бөлі 3-тен плюс 8-ге жүр деп жазсаңдар да болады. Ары қарай. Үшінші есеп. Іштей жанасқан екі шеңбер тұр. Екі шеңбер іштей жанасады. Егер AB 3 см және R1 қосу R2 11-ге тең болса, онда R1 мен R2-нің мәнін табыңыз дейді. Сол кезде AB деп отырғанымыз мынау, иә. Мына жеріміз қаншаға тең? 3-ге тең. Сол кезде мына ара қашықтығымыз бізге неге тең? Ол бізде R2-ге тең ғой, көріп тұрсыңдар ма? Енді сол кезде егер бізде AB 3-ге тең болатын болса, AB 3-ге тең болатын болса, сол кезде R2 азайту R1 қаншаға тең бізде? Міне, 3-ге тең. Міне. Ал R2 қосу R1-іміз қаншаға тең? 11-ге тең. Мынаны орындарын ауыстыра салам. Бізде не шықты? Мен жүйе шықты. Екеуін қосып жіберсек, бізде не пайда болады қазір? 2R2 тең 14. Сол кезде R2 тең 7. Ал R1 тең бізде қанша болады сол кезде? 4 тең, мен 4 болады. R1 мен R2-ні таптық. Ары қарай. Мына берілген екі айнымасы бар теңдеулер жүйесін теңдеулер жүйесін график тәсілімен шешіңіз дейді. Сол кезде мына қазір не істейміз біз? Біріншісінің графигін құрамыз, екіншісінің графигін құрамыз да екеуінің қиылысқан жері бізде мына теңдеулер жүйесінің шешімі болады. Бастап, бірінші мынаны істейік. Бірінші y тең түрінде жазып алайық. Сызықтық функцияға түрлендіріп алайық. Сол кезде y тең қанша болады бізде сол кезде? X мына жаққа өтеді, сол кезде минус 05x, минус 05x плюс 2,5 болады. Плюс 2,5. Одан кейін екіншісінде өзгерте салайық сразу. Сол кезде y тең 3y-ді не істеп жатырмыз? Мына бетке өткізіп жатыр да, алтын мына бетке өткізіп жатыр сол кезде. Y тең x азайту 2 болады. Барлығын есеп жіберткен 3-ке бөліп жіберткен той.
y x azaydı 2 bol. O zaman grafiğin salayık. Birinci bunadan basayak salıdı. Sözü biz ne istiyemiz? X yani y deyip keste oraya. Bizde sızıqtı funksiyan grafiğin salı için bizde 2 nükte jeted. 2 nükte bolsa bol jetkilikti. Sözü birinci kancadan berek? 5'ten berek. 5'ten bersek x'a. Sözü kancı bol. 5'ten bersek x'a. Minus 2 jarım bol. Tam ne yapalımız? Al y'imiz kancı bol bizde 0 bol. İkinci kancadan berek x'a 3'ten berek. X'a 3'ten bersek. Ол бизде мына минус 1 жарым болот, сол кезде не чыгат мына жакта? 1 деген мен чыгат. Неге мен так сандарды берип алам, окуучулар? Так сандарды берсек бизде 0,5 пайда болот да, мына жердеги мынанын 2/5 0,5 менен эстеп кетет, жоюлуп кетет немесе кошулуп кетет да, бүтүн сандар чыгып отурат, түшүндүңбү? Үст өзүнүн ыңгайлуу нүктөлөрүн таап аласыңдар мына. Сол кезде 0,5 деген нүктөбүз бул мынау, мына x 0 болгон кезде y 0 тең деген мынау нүктө. Экинчи нүктөбүз 3/1 деп отурганыбыз ул x'a 3 verin kese y'nin uzun. Mına nükte. Tol. O sege ne isteyemiz endi? Sızgıçtın kömegimen koşu veremiz. Соза берет. И бұны қызыл түске осы бояп қойсақ мына. Бірінші графигіміз мына осындай. Енді екінші график салайық. Екінші графикті енді көк түспен сала берейік мына. Мынаға не береміз енді? X-қа қаншаны берейік? 3-ті берейік қайтадан. 3-ті берген кезде бізде не болады? X-қа 3-ті берген кезде y-іміз 1-ге тең болады. Одан кейін X-қа қаншаны берейік? 2-ні берейік. 2-ні берген кезде 0 болады мына. X-қа 2-ні берген кезде 0 деймін мына нүкте. X'a 3'ke 1'de veriniz ol. Nanlıkta mı? O sege ne isteyemiz endi? Mende o sege 2 nükten alalımıza yeni 2'me ademeli koysamız. Bu ne? Kupçum boyu koyuk. Neset mende 2 grafikimiz neset bizde? Kıyılıstı. Kıyılıs nüktenimiz ne? Kurtuşna o mende kıyılıstı. Sözde kıyılıs nüktenimiz kanda nüktede kıyılıstır? 3'te 1. Sözde mende tingistin jeyi şeşim ne bolsa gizde? X'ın mağını 3'e ten, Y'ın mağını kancağa ten deyken söz, 1'e ten deyken söz. Mene cevabı osu. Arğaray. En 5'inci tapsırmanın orunda. Mena nüktesi arqılı ötetin Y'den A modul X'tik modul, modulun içine X modulduk funksiyasından A'nın mağını tabıңız, funksiyanın grafikini salıңız. Birinci A'nın mağını tabayıq. A'nın mağını tabu için bizde nüktenin koordinatası berilgen. Osu nüktenin koordinatasını koyamız da funksiyaya. A'nı tabamız mene. A minus 4. Y'nin oranı minus 16, x'nin oranı minus 4'te oyunda taptım. A osu kese kaçı kadar bu bize? Minus 4'te deyim bu. Yani bize funksiyası o kese kalay bu. Y'den minus 4 modul x bu. Şimdi osu'nun grafikini salayık. Osu'nun grafikini salı için biz ne istiyemiz? Keste oramız. X, y. Birinci minus 2'ni vereyim. Minus 2'ni versek, x'nin oranı minus 2'ni versek, minus 8 çıkar. Nalan galiba biz x'e kanday mende versek de bize kanday sana çıkar veriyor? Ters sana çıkar veriyor. Tüsünün toy. Себеп модульдің ішіндегі мынаға модульдің ішіне бір теріс мән түссе де оң мән түссе де бізде не шығады тек қана оң мән шығады да е алдындағы минус 4-тен көбейтіліп ол не істейді теріс мәнге айналып кетеді минус 1 мына жақта қайтадан минус 4 0-ді берсең 0 1-ді берсең 4 2-ні берсең 8 осы нүктелерді не істегенді салып шығайық сол кезде бізде 0-ді берсең 0 минус 1-ді берсең минус 4 плюс 1-ді берсең қайтадан минус 4 минус 2-ні берсең минус 8 асты жақта, 2-ні берсең асты жақта минус 8 деген нүкте бар. Енді осы нүктелерді не істейміз енді қосамыз. Осы нүктелерді қоссақ бізде не шығады? Бізде кәдімгі бұрыш сияқты фигура шығады, мында стрелка сияқты. Былай болады. И былай болады. Істеватын мына жақта ұшып шектіліп қалған жоқсың асты қарап шексіз кете бересің тоя екіні берсең минус 8 үшті берсең минус 12 сөйтіп кете бересің мыңды берсең минус 4-ің боласың тоя сөйтіп асты қарап түсіп кете береді міне болды міне график салынды былайша айтқан кезде біз не істеп жатырмыз біз сол кезде қараңдар оқушылар y-де мысалы құр минус 4x болған кезде біздің графигіміз бізде былай болатын еді
Егер минус y-ді минус 4x-ның графигін салатын болсаң, сенің графигің анау сияқты болады. Басқа түсін болып қойсам. Осы мынау, мынау көк түсті болады, түсінді ме? Сол кезде 1-ді берсең минус 4, 2-ні берсең минус 8, 3-ті берсең минус 12. Бірақ минус 4-ді берген кезде қандай болады сенде? 4 болатын еді. Минус 2-ні берген кезде плюс 8 болатын еді осылай. Түсінді ғой? Осылай болатын еді. Енді мына жерге қараймыз. X-тің орнына не түсіп отыр бізде мына? X-іміз модульге түскен үшін осы жерде плюс мәннің бәрін не істеп отыр былайша айтқан кезде? Астындағы теріс мәнге ауысып отыр. Түсінді ғой? Мына минус 1 не істеп отқан жоқ, таңба әсер етіп отқан жоқ та. Қайтадан бізде не шығып отыр? Теріс мән шығып отыр. Былайша айтқан кезде мынау y-тен 4 минус 4x деген функцияның мына жоғарғы жақтағы мәні деді мынау. Жоғарғы жақтағы графигінің бөлігі не істеп отыр? Мына x өсіне қатысты симметриялы түрде не істеп отыр? Былайша айтқан кезде астыға қарап ауысып жатыр. Түсінді ғой? Y-тен модуль x-ның графигі міне. Мына қызыл түсті график. Ары қарай. 6-шы есеп. Не істейміз? Мына алгебралық өрнекті не істейміз? Азайту керекпіз, иә? Біріншіден екіншіден азайту керекпіз. Енді бірінші азайту үшін біз не істеп алу керекпіз? Бірінші азайтудың бірінші ортақ бөлімге келтіріп алу керек. Ортақ бөлімге келтіру үшін бірінші не істейміз біз? Ортақ бөлімге келтіруден бұрын біз бөлімін көбейткішке аламыз. Мына көбейткішке қалай жіктеледі? N квадрат минус 16 a квадрат деп отырғанымыз n азайту 4a n қосу 4a болады. Азайту. Мынадан нені шығарамыз жақшаның сыртына? N-ді шығарамыз. N-ді жақшаның сыртына шығарып жіберсек 4a азайту n болады. И төбесін жазып қояйық. 4a. Қараймыз. Мына жақта n минус 4a бар. Мына жақта 4a минус n болып тұр. Сондықтан да біз не істейміз осыны? Орын ауыстырамыз да. Осыны n азайды 4a деп жазамыз да. Мына жерде таңба не істеп жүреміз? Плюс қойып жүреміз. Енді ортақ бөлімге келтірсек болады. Қараймыз. Енді мыналардың нан көбейткішіне қарайықшы. Бізде не бар? N минус 4a бар. Мына n минус 4a мына бөлшекке неге жоқ? Керек жоқ. Бұның несі керек бізде? N плюс 4a-сы керек. Сондықтан мынаған нені береміз? N плюс 4a-дан береміз. Ал мынаған қарайған, мынада да 2 көбейткіші бар, иә? N минус 4a мынаған керек жоқ, себебі өзінде бар. Бұған мына бөлшекте не керек? Мынау N керек. Сондықтан мынаған неден береміз? N-нен береміз. Сол кезде ортақ бөлім бізде қандай болады? N азайту 4a N қосу 4a. Ары қарай енді не істейміз? Мыналарды көбейтеміз енді. Енді n минус 12a-ға көбейтеміз. Сол кезде n квадрат минус 12a n қосу 4a n қосу 16 a квадрат. Енді мынаны не істейік? Ақшамдасақ бізде не шығады? N квадрат минус 8 a n плюс 16 a квадрат. И n минус 4 a n плюс 4 a. Енді алдына қарайық. Алдына қарасақ мына бөлшегімізді неге келіп тұр? Қысқаша көбейту формасына келіп тұр. N азайту 4 a-ның квадратына келіп тұр. Енді үсті квадратқа келтіргеннен кейін оқушылар мына ортасын тексересің дейсің, мына қараймыз. Мына n мен 4a-ны көбейтіп 2-ге көбейтсек бізде не шығады? 8an шығады. Сондықтан мына формула не деген сөз бізде? Мынадан мынаған түрлендіргеніміз не деген сөз? Дұрыс деген сөз, түсіндің ба? Яғни тексерсек қайта мынау шығып отыр. Онда біз не істедік? Дұрыс түрлендірдік. Ары қарай. n азайту 4a n қосу 4a. Енді қысқартып жіберсем болады. Мына мен мынау кетеді. Сол кезде мына жерге жазып қойсаң енді. Сол кезде бізде не қалды? N азайту 4a n плюс 4a. Осы бізде не болады? Бізде жауап болады. Ары қарай. Міне. Мынаны. Енді бөлу үшін бірінші не істеу керекпіз? Алгебралық бөлшектерді бөлу үшін бірінші барынша не істеп алу керекпіз? Көбейткішке жіктеп алу керекпіз. Одан кейін барып не істейміз? Қысқартамыз. Бірінші мынадан не шығарамыз? Жақшаның сыртына а-ны шығарамыз. Міне. А-ны шығарсақ жақшаның сыртына не қалады? Жақшаның ішіне а қосу 4 сағалады. Ары қарай мынау бізде көбейткішке жіктелмейді. А қосу 6 болады. Көбейтіні бөлігі көбейтуге айналдырдық. Мынау бізде не істейді жаңағыдай? Қысқаша көбейту формасы бойынша екі шақшаға жіктеледі. А минус 4с. А плюс 4с. Мынадан жақшаның сыртына 2-ні шығарсақ болады.
A qosu 6. Endi istəyimizdə qısqartıdı başlayırıq. A qosu 6 mən A qosu 6 istəyi qısqarıb gedir. A qosu 4 mən A qosu 4 qısqarıb gedir. Sol gözü bizə nə qaladı? Alımında 2 qaladı. Bölümündə A azaydı 4 qaladı. Mana. Ara qaray. 7-ci hesab. Şengberden tıs jatqan A nüktesi arqalı şengberge AB janamasi jäne AO quyuşısı jürgizilgen. Şengber radiusu 3 cm jäne AOB burjı 30 gradusqa teñ ekeni belgili. AO uzundığın tap deyin. Sol kezde radius bize kançaga teñ? Radius 3ge teñ. A OB burjı mına jerde burjımız kança gradusqa teñ? 30 gradusqa teñ. A mına jerde burj bize 90 градусқа тең, радиус пен жанаманың арасында бұрыш бізде 90 градусқа тең болады. Мына жерде бұрышымыз 60 градус. Бізде сол кезде мына жерде қандай үш бұрыш пайда болды? Ерекше тік бұрышта үш бұрыш пайда болды. 30 градусқа қарсы жатқан катет 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең деген формула бар, иә? Сол кезде мынауымыз 3 болатын болса, мына жерде же қате кеткен сияқты оқушылар. Мына жер мына 30 градус емес, 60 градус сияқты. А, ОБ 60 градус болады да бізде. Ал мынауымыз бізде қанша градус болады? Керісінше 30 градус болады. Сол кезде бізде мына АО кесініміз қаншаға тең болады бізде? 6 сантиметрге тең болады. Түсінді ме? Түсінді ғой, мына жерде қате кеткен сияқты. 30 сол кезде бізде мынандағы тік бұрыш үш бұрыш шығады, міне. ОАБ деген тік бұрыш үш бұрыш. Мына жеріміз 90 градус. Oğamız bize hipotenuza, mına jer 30 gradus bolatın bolsa, AO bize radius 3 cm'ye teñ. 30 gradusqa qarşı jatqan katet bul hipotenuzadan 2 esе кішкентай деген теорема бойынша біз не істейміз? AO-ны таба аламыз. Ары қарай. Мына жерде отпечаток кеткен сияқты. 30 емес 60, иә. Кеттік. Мына 8-ші сұраққа қарайық. Суретте велосипедшінің A пунктіне, B пунктіне және жаяу жүргіншінің B пунктінен A пунктіне қозғалыс кестесі көрсетілген. Келесі сұрақтарға жауап беріңіз. B пункті A пунктінен қандай қашықтықта орналасқан? B пункті A пунктінен қандай қашықтықта орналасқан? Мынау 0, мынау бізге 15, иә? Сол кезде ара қашықтық қанша болды бізге? 15 болып тұр міне. Біріншісіне жауап бердік. 15 километр сияқты. Ары қарай. Қозғалыс басталғаннан кейін қанша уақыттан кейін велосипедші жаяу жүргізушіні кездестіреді? Сол уақытқа дейін велосипедші қанша километр жүріп өтті? Қанша мына кездесу уақыты бізде қанша мына? 1 сағат, иә мына. 1 сағат. Сол кезде бізде жаяу жүргізуші қалай жүріп жатқан еді? Мына одан кейін сұрақ қандай бізде? Осы уақытқа дейін велосипедші қанша километр жүріп өтті? Сол кезде біз велосипедшіміз адам бұға қарай жүріп барады, иә? Сол осы уақытта 1 сағатта велосипедші қанша километр жүрді мына? 10 километр жүрді. Сол кезде Т тең 1, ал С тең қанша болды? 10 километр болды. Ары қарай. Енді С сұрағы, иә? Соңғы пунктке дейін бұрын кім келеді? Велосипедші ме әлде жаяу жүргізуші ме? Жүргінші ме? Қанша уақытқа бұрын келеді? Міне. Сол кезде жаяу жүргізуші қанша уақыт жүреді міне? Т 3 сағат жүреді. Бұл жаяу жүргіншінің жолы. Ал велосипедші болса, мен қараңдар, 10 километр ол 1 сағат кетеретін болса, қалған B пунктіне дейін ол да қанша километр қалады? 5 километр қалады ғой. Сол 5 километр ол қанша уақытта жүреді? Жарты сағатта жүреді. Сен 10 километрді 1 сағатта жүріп жүр. Сол кезде адам баға дейін ол велосипедшіге қанша уақыт керек бізге? 1,5 сағат керек. Сол кезде мына разница шығады. Біріншісі келетін кім? Велосипедші, дұрыс па? Жаяу жүргізушіден бұрын келеді велосипедші. Велосипедші бұрын бірінші келеді. Қанша уақытқа бұрын келеді? Міне, велосипедші 1,5 сағатқа ерте келеді. Ерте келеді. Ары қарай. Мына 9-ші деп шығарайық. Енді бірінші жақшаны шығарамыз, иә? Бүйтіп қояйық мына. Бірінші жақшаны шығарамыз. Сол кезде M азайту 3, 7M азайту 4, азайту. M азайту 3, M азайту 4. Енді қарайық, 7m азайту 4-те, m азайту 4-те не істемейді? Көбейшік жіктелмейді. Түсінді ма? Көбейшік жіктелмесе, ол екеуі бір былайшыдан кезде не істейміз? Ортақ көбейткіші екеуінің несі болады бізде? Көбейтіншісі болады. Түсінді ғой? Мынаған 7-ден, мынаған 1-ден беріп қоймаңдар. Түсінді ма? Түсінді ғой, иә? Егер көбейшік жіктелмейтін болса,
Onda ne oldu bizde? İkiyonu birbirine beremiz. Mınağın neden beremiz? M azaytı 4'ten beremiz. Mınağın 7M azaytı 4'ten beremiz. Bunu bastayım. Sözde ortak köbeytkişimiz 7M minus 4 M azaytı 4. Sonra köbeytik. Köbeytken gizde M kvadrat minus 4M bulat. Ondan ki minus 3M kosu 12 bulat. Ondan ki minus. Çakşan işini köbeytemiz. Minus 2'in köbeytemiz. Birinci buna 2 7M minus 4 ben M azaytı 3'te birinci köbeyti bulayık. Sözde o ne bu? 7M kvadrat minus 21M minus 4M kosu 12 bulat. Arayın da olsun akşamdayımız. Sözde eğer biz jahşan aşatın bolsaq 7M kvadratın alıp minus bulat. 21'deki plus, nandık plus bulat da 12'deki ne bulat bizde? Minus bulat. Енді ықшамдауды бастайық. Сол кезде минус 8m квадрат. Плюс 12 мен минус 12 есеп кетеді. Бір-бірін жойып жібереді. Минус 4m мен плюс 4m бір-бірін жояды. Сол кезде мына екеуін қосатын болсақ, қанша болады бізде? Минус 18, плюс 18. 18m болады. И бөлімінде 7m азайту 4. 2m азайту 4 болады мен. Осыны не істеу керек біз енді? Мына жақшамен көбейту керек біз. Екінші амал. Сөзі біз алымын сразу не істейік? Көбейтіп жіберейік дейік. Жақшаның сыртынан нені шығарып жіберейік сразу? 2m жақшаның сыртынан шығарып жіберейік. Минус 2m жақшаның сыртынан шығарайық. Сол кезде минус жоқ. Е, минус 2m шығарайық жақшаның сыртынан. Минус 2m жақшаның сыртынан шығарсақ 4m азайту 9m болады. 4m azaytı 9m bolat. Qor 9 bolat. Baxış, m bolmaydı. Mina. Azaytı qor 9 bolat. Ara qara. 7m minus 4. M minus 4. Köbeytu. 7m minus 4. Adan jaqşan sırtan ne çıxarsaq boladı? 3m-di çıxarsaq bolat jaqşan sırtan. 3m-di jaqşan sırtına çıxarsaq. 3 azaytu m bolatmı? 3 azaytu m bolat. Sözde mına men mına nesip ketet bizde? Qısqarıp ketet. Mına m men mına m qısqarıp ketet. Oqışlar mına jerde mına ekeuni qosqan kezde bizde mına jaqta ne bolat eken? Keşiresiñdir, mına jaqta minus 6m bolat eken. Minus 6m bolsa biz jaqşanın sırtından neni çıxarıp alamız? 6-nı çıxarıp alamız, e? Minus 6-nı çıxarıp alamız. Sözde minus 6-nı çıxaratın bolsaq мына жерде m қалады, ал мына жерде болса құр 3 қалады. Сонда енді қараймыз. M азайту 3 пен m минус 3 несе аламыз біз? Қысқартып жібере саламыз да. Мына минус несе саламыз просто. Плюс қылып жібереміз. Сонда мына екеуін қысқартқан кезде мына жақта минус минус 1 қалды деп ойлаймыз да. Минус 1 мына мен көбейтіліп не болып кетті? Плюс болып кетті. Сонда мына. Сол кезде бізде не қалды бұдан? Сол кезде бізде қалды 3. Мына 3 пен 3 пен 6-ты қысқарады ғой бұл деп. Сол кезде не қалады төбеде? 3'te kalmaydı aslında. Sol gözde m azaytı 4 kaladı. Al töbesinde kor ne kaladı? Ne jede? 2 kaladı. Oldu. Şimdi olsun isteyimiz endi. Buna men kosamız. Şimdi nalye bir şahar men makam olan. Oran kalmaya kaldı. Sol gözde 2 m minus 4. İstiraz mı? 4 ben m'nin oranına ustaram. Bakın mı? Azaytu diyeyim de. Ne bu adı bize sözde? M azaytu 4. M kvadrat minus 14 bulat. Sözde bize ne kaptır? Ortak bölçük m azaytu 4 bulat. Sözde 2 azaytu m kvadrat plus 14 bulat. Sözde bize bu jede payda bulat bizde. 16 azaytı m kvadrat bölünge m azaytı 4 bulat. Yani bu bize tağı nesiydi? Kısqarat. Najaqa yaza berem bakın. Yani sözde bunu 4 azaytı m 4 kosu m de kısqaşa kubit forması boyunca 2 şaqşa kubit hesap bulat. M azaytı 4.
Neyken kaytamız kıskartamız. Neyken ne kadar zorunda? Minus 1 kalat. Sol gözü bize ne kaptır? Minus 4 azaydı minus m kaptır. Şimdi sonunda bize ne istedik? Minus 2'nin oranına koyduk. M'nin oranına. M'nin oranına minus 2'nin koyatın bolsa. Minus 4 minus minus 2'nin koyatın bolsa. Bizde minus cevap minus 2 çıkardı. Korpun esep çıktı. Şimdi cennine baskat üstüne esep çıkarabildik. Koşak boyuk da. Şimdi ne esep çıkardık? Son kısım da. Center O bolatın şengberden abı diametre sıdı kordasımen E nüktesinde kıyılsa da. Şengber salamız mı? Center O. Abı diametre. Sol kızda abı diametre. Bu ne oldu? Olsun sarası abı diametre de. Abı diametre sıdı kordasımen E nüktesinde kıyılsa da. Yani onu kaq bölüldü. Sıdı kordasın cürüzeyip. Sıdı kordasın cürüzeyip. Yani kaq bölünür desek, biz de o sıdı kordamız sırası olsa abıqa qalay salu kerek biz. Perpendikuler salu kerek biz. Eğer kordana diametri kaq bölünür bolsa, onda korda men diametrimiz qalay qiyılsıp tur degen söz, mınday 90 градус жасап qiyılsıp tur degen söz mine. Sol kezde mina jerge E nüktesin qoyup qoyaq mine. E nüktesinde kaq bölünür mine. E nüktesin qoyup qoyduq. Endi SO'du. S O da burşını. S O da burşı bizde kaç gradus dedi? 120 gradus dedi. Al O E. O E olsa, mına kesinimiz olsa, mına 11'e ten dedi. Mına yerimiz kaç gradus dedi? 11'e ten. Sonuçta S O'dumuz bizde 120 gradus dedi. Mına oğumuz kaç gradus dedi? Mına bizde 60. Mına oğumuz da kaç gradus dedi? 60 градус болады. Түсінді ме? Неге себебі мына бізде тең бүйірлі үш бұрыш тұрса, тең бүйірлі үш бұрыш мына ойы болса, мына сыдыны қалай бөліп тұр, қақ бөліп тұр. Егер тең бүйірлі үш бұрыштың табанына жүргізілген медиана ол әрі биіктік, әрі бисектриса. Сондықтан да 60 60-тан бөлініп тұр. Сол мына бұрышымыз қанша градус деген сөз? Мына бұрышымыз 30 градус деген сөз. Бізде қандай үш бұрыш шықты қайтадан? Ерекше тік бұрышты үш бұрыш шықты. Мына жеріміз 30 болып тұр, мына жеріміз 60 болып тұр. Мынауымыз 11-ге тең. Бізде нені тап деп отыр? Абы диаметрдің ұзындығын табыңыз дейді. Сол кезде біз несінен таба аламыз? Просто осыны тауып аламыз. Мақұл ма? Осымыз біз СО-мыз бізде қаншаға тең? СО-мыз бізде сол кезде 22-ге тең болатын. Бір радиусымыз 22-ге тең болатын болса, онда диаметріміз бізде 44 сантиметр болатын той. Себебі осы мен ОА бізде тең сұнды ма? Осы, ОА, ОБ барлығы тең. Сондықтан да диаметріміз бізде қанша болады мына? 44 сантиметр бола салады. Осымен оқушылар есеп шықты. Осымен бізде не бітті? Тысымыз бітті. Жақсы, сау болыңдар.